Елорданың инновациялық әлеуетін артыратын ең үздік үш жоба үшін 1 миллион теңге. Бүгін Астанада Астана Innovation Challenge 2018 байқау басталды. Биылғы технологиялық жобалар сайысына ашық мәліметтер тақырыбы арқау етіліп, Елорданы ақылды қала негізінде дамыту межелі міндеті қойылды. Шараға қала әкімі Әсет Исекешев қатысып, қандай инновациялық ізденістерге басымдық берілетінін айтты. Ал жергілікті және халықаралық компания өкілдері үздік деген бастамалар қарастырып, оларды одан әрі жүзеге асыруға әзір екендіктерін жеткізді. Айта кетейік, бұған дейін ұйымдастырылған Астана Innovation Challenge байқаулары негізінде бірқатар ілкімді істер қолға алынған. Нақтырақ айтсақ, 10 жоба іріктеліп алынып, елорда нарығында сәтті жүзеге асырылып келеді. Байқау 2 күнге жалғасады. Бүгін қатысушылар қаланың тыныс тіршілігіне қатысты ашық мәліметтерді саралап, инновациялық шешімдер әзірлейді. Сол арқылы жолаушылар тасымалы, көлік жүйесі және экологиялық ахуал мен халықты хабардар ету бағытында тың идеялар пайда болуы мүмкін. Қала тұрғындарын тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласындағы мәселелер қинайды. Тарифтердің шынайылығы, төлемдердің әділдігі және үйлердің ахуалына алаңдаушылық көп. Сондықтан мемлекеттік жекеменшік әріптестік арқылы жоба авторларымен жұмыс істеу басты міндетіміз. Дәл осындай кездесулер арқылы нақты келісімшарт ұсынуға әзір екенімізді жеткізгіміз келеді. Мы посмотрим, если сможем отобрать. Егер инновациялық тұрғыда ізденісі мол, қабілеті зор жоба авторларын кездестірсек, олармен әріптестік орнатамыз. Ілкімді ізденіс иелері өз стартаптарын біздің платформаға енгізе алады. Қазір инновациялық тұрғыда қай салада қандай қажеттілік бары белгілі. Біз әріптестікке қашанда мүдделіміз.